Мемлекет басшысы заң және тәртіп қағидаты қоғамның саяси нұсқаулығына айналу қажет деді. Бұл жаңа қоғамдық келісімнің іргетасында тұрған маңызды постулат. Барлық азаматтардың заң алдындағы теңдігінің конституциялық қағидаты сақталмаған жерден әділет мемлекет құру мүмкін емес. Шымкенттік ардагерлердің пікірі қандай? Бейне сюжетке зер салсақ. Заңды сақтау әділеттіліктің негізі, сонымен бірге әділетті қоғамда заң теңдік пен тәртіптің кепілі. Құқықтық мемлекеттегі заңмен реттелген барлық әлеуметтік қатынастардың ортақ белгісі болады. Бұл ретте заңның сақталуы жауапкершілікті қабылдауды да білдіреді дейді ардагерлер. Тәртіпке бағынған құл емес деген Бауыржан атамыздың айтқаны бар. Тәртіп болмаған жерде ешқандай жетістікке қол жеткізе алмаймыз. Ал заң адамзат қанша биік болса да заң астында деген сөз бар. Ал енді асқар тау қанша биік болса да аясында деген сөз бар. Соған қарағанда біз заңды қатаң сақтамасақ тіршілігіміз алға баспайды. Еліміз үшін ең басты мақсат халқымыздың әл-ауқатының артуы, экономикалық жетістікті әр отандасымыз сезінуге тиіс. Оған қол жеткізу үшін үздіксіз дамып, үнемі өрлеп, өркендеуіміз қажет. Жазаны да қатайту керек. Жеңіл-желпі құтылып кетіп отырғандар бар. Шығатта қайтып өтіп жалғастырып отқандар бар. Солардың бәрін тию үшін қала басшылығы, қалалық құқық қорғау органдарының басшылығы бұл мәселеге терең қарау керек, жауапкершілікпен қарау керек. Мен өзім ойым осындай. Өзім де заң саласында істегем, мен сот саласында жұмыс істедім, сондықтан мен өзім істеген ортада ондайға жол берген жоқпын. Азаматтар жанжалдарды заңға сүйене отырып, құқықтық әдістермен шешуді жөн көреді. Мұндай жағдайды қоғамның құқықтық мәдениетінің өсуі деп түсінуге болады. Бұл мемлекет пен қоғамның дамуына оң көрсеткіш. Перизат Биназарқызы, Нұркен Жалбиев, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.